Астанада Европалық кинофестиваль өтті. Қарағандылық джаз оркестрі өзінің 22-ші концерттік маусымын аяқтады. Ол жайында толығырақ сәлден соң баяндаймыз. Туған жер алтын бесігім. Оңтүстік өңірінде осындай тақырыпта дәстүрлі өнер фестивалі жалғасып жатыр. Сахнадан сәлем, осындай атаумен Астанада 5-ші халықаралық театр фестивалі өтті. Астанада Европа күнін атап өту аясында кинофестиваль ұйымдастырылды. Онда Испания, Чехия, Франция, Германия секілді Европалық одаққа мүше мемлекеттердің ең үздік фильмдері көрсетілді. 14-ші маусым күні фестиваль ашылуында көрермендерге Финляндия, Эстония мен Германия бірігіп түсірген фехтовальщик фильмі көрсетілді. 2015-ші жылы аталмыш фильм «Алтын глобус» сыйлығының шетел тіліндегі үздік фильм аталымына ұсынылған болатын. Бұл керемет кинофестиваль былтырда дәл осындай ауқымда өткен болатын. Биыл тек фильмдердің санын көбейттік. Туындылардың барлығы өмірде маңызды тақырыптарды қозғайды. Олардың ішінде тарихи фильмдер де бар. Кино туындылар арасында әртүрлі жанрдағы кино саласындағы халықаралық марапаттардың жүлдегерлері мен үміткерлері бар. Атап айтқанда 1987 жылғы Оскар сыйлығының үздік шетелдік фильм аталымына үміткер «Деревянка моя», «Центральная» фильмі және Еуропа кино академиясының жүлдегері «Миниатюрный остров» фильмі бар. И, конечно, очень рад, когда Қазақстан мен Еуропалық одаққа мүше елдер арасындағы мұндай шаралар бізді әрине қуантады. Өйткені тек қана экономикалық саяси байланыс емес, сонымен қатар әдеби, мәдени байланыстың болғаны да жақсы. Мемлекеттердің салт-дәстүрі, тыныс-тіршілігінен де хабардар болу бізді одан сайын жақындата түспек. Фестиваль бағдарламасындағы фильмдер өмірдегі ең маңызды мәселелерді қозғайтын, әрі ең бастысы қызықты туындылар. Еуропалық кино ондағы әсерлі, өзіндік ерекшеліктерге толы оқиға желісімен және баяндалатын оқиғалардың өзектілігімен өзгеше. Шара аясында 13 фильм орыс тіліндегі субтитрмен көрсетілді. Осылайша астаналықтар екі күн қатарынан фильмдердің барлығын тегін тамашалауға мүмкіндік алды. Сағыныш Назар, Мәдениетке саяхат, Астанадан. 1994 жылы негізі қаланған бұл джаз оркестр бірнеше жыл қатарынан жүздеген концерттер қойып үлгерген. Бұл биг бендтің сүйемелдеуімен Қарағанды сахнасында аты әлемге танымал джазмендер өнер көрсетті. Қысқа мерзім ішінде джаз оркестрі өнер ортасында танымал болып көрермендердің ыстық лебізіне оранады. 22 жыл аралығында дирижер Игорь Андрейченконың басқаруымен бұл биг бенд көптеген халықаралық байқаулар мен фестивальдердің лауреаты атанған. Сарыарқа төріне қонаққа келген жүздеген әйгілі музыканттар мен бірге өнер көрсеткен. Кеш қонағы Виталий Владимиров керемет әнші және музыка көркемдеушісі, ең жарқын джаз тромбоншыларының бірі. Танымал сазгер және дирижер. Ол ең ақымды орындау тәсілі және техникалық диапазоны бар өнерпаз ресейлік, еуропалық және американдық концерттер мен студиялық сессияларға үнемі қатысатын музыкант. Өткен жылы Виталийдің Екатеринбургтік биг бенді 15 жылдық мерейтойын атап өтті. Я надеюсь, что будет какой-то совместный. Мен келешекте бұл ұжыммен бірлескен авторлық бағдарламалар мен концерттер қоятыныма үміттенемін. Күн сайын өнер сүйер қауым үшін жаңа музыка керек. Сондықтан сіздерде осындай оркестрдің бары сіздерді әлемдік мәдениет сегментіне жатқызады. Концерттік маусымның жабылу салтанатына келген тағы бір қонақ танымал әнші, музыкатанушы және педагог Ирен Аравина жергілікті джаз оркестрінің деңгейі жоғары екен және де бұл ұжыммен бірге өнер көрсету үлкен мәртебе екенін айтты. Қарағанды джаз оркестрінің деңгейі өте жоғары. Олар кез келген бағдарламаны алып кете алатын жоғары кәсіби музыканттар. Дайындыққа сәл уақыт берсе, бұл ұжым керемет концерт қоя алады. Қазіргі таңда джаз оркестрінде 25 музыкант өнер көрсетеді. Ұжымның джаз репертуары өте бай, және де жыл сайын оның тізімі жаңа туындылармен, оның ішінде қазақ композиторларының шығармаларымен де толығады. Алдағы жоспарымыз тек еңбек ету. Келесі концертіміз экспоға әзірленіп жатыр. Астанадағы халықаралық көрмеде Қарағанды облысының аптасы болғанда өнер көрсетеміз. Сонан соң жаңа маусымның ашылуы. Жоспарларымыз өте көп. Игорь Андрейченконың басқаруымен өнер көрсетіп келе жатқан бұл ұжым осы маусымда
бірнеше джаз кештерін емдастырған. Оркестрдің алдағы жоспарлары да зор. Айзада Бұлқайырғызы, Мәдениетке саяхат, Қарағандыдан. Бір қарағанда кәнігі этно ауыл дерсіз, себебі көрініс сол бір киелі кеме қалған өңірдің өзегі. Тау бөктері қазығұрттың өмірі мен өнері де осында. Келген көпшілік көрмеге қарап ауданның аңыз тіршілігін тамашалай алды. Шымқаланың тұрғындары әсіресе қолөнер бұйымдарына қызығушылық танытқанын байқадық. Еңбектер жай емес, жәдігерге ұқсайды. Себебі әр қайсының мазмұны тарих тарауларын түгендейтін қалыппен жасалған. Діни аңыздарға байланысты жасалған жұмыс. На ол кезде мына астында ағы тұрған үлкен балық, балықтың үстінде жаңағы өгіз, өгіз жаңағы жерді көтеріп тұрады, жердің үстінде үлкен төбе бар. Сол төбенің төбесінде үлкен бәйтерек бар деп айтқан. Сол бәйтерек үш бұтағы болған, біреуі оңтүстік, біреуі солтүстік, шығыс, батыс деген. Осыны оқушылар осы діни ағыздарға байланысты фанер ағашынан лоузикпен қырқу арқылы екі жарым ай көлемінде жасады. Көрмеге қойылған ұлттық танымдық туынды еңбектермен етене танысқан тұрғындар Наурыз алаңынан алыстай қойған жоқ. Жерлестеріміз үшін халықтың әндері өйліп, жыр термелері шалқыды. Келген көрермен фольклорлық ансамбльдің төл ән жоралғымызды жаңғыртқанына куә болды. Концерттік шарада ұлттар мен ұлыстардың татулығын ту ететін бағдарламалар да баяндалды. Саз аспаптар арқылы сыйластықтың құны өлшенді. Аудан таланттарының қабілеттарынан мәдениет саласының ардагері Бастарбек Пірімбетов бастаған қазылар алқасы бағалап отырды. Ал мәдени шараны ұйымдастырушы тараптың айтуынша, қазір елді мекенде саланың кеңінен дамып, өнердің өрлеуі үшін қазынадан қомақты қаржы қаралып келеді. Кәдімгі жанды дауыста ансамбльдің сүйемелдеуімен орындалып жатыр. Оның өзі бір адамға әсер етеді. Және мынау өлең оқып жатқан өнерпаздарында керемет тамаша болып жатыр. Айта өтейік, осынау туған жер алтын бесігім фестиваліне Қазығұрт ауданының 600 өнерпазы жұмылдырылыпты. Ал айтулы байқау әлі жалғасады. Алда 12 бірдей ауданның бағдарламасы бар. Яғни сайыс қараша айында мәресіне жетпек. Шетелдік 10 театр ең үздік қойылымдарын көрермен назарына ұсынды. Көпшілік спектакльдерді халық қаһарманы Әзірбайжан Мамбетовтың 85 жылдығына арналған халықаралық спектакль аясында тамашалады. Фестивальдің тұсауы 2013 жылы кесілген. Бұл оқиға Астананың 15 жылдық тойы аясында өткен болатын. Жылдағы дәстүр биылда жалғасын тапты. Қызыл кілем, сахна саңлақтары, көңілді музыка барлығы да думанды кештің көрігін қыздырды. Фестиваль шымылдығы жастар театрының асауға тұсау туындысымен ашылды. Жергілікті театр шетелдік өнер ұжымдары мен қала қонақтарының назарына әлемдік классиканың алтын қорына енген қойылымды ұсынды. Уильям Шекспирдің бұл шығармасында 40-қа жуық актер өнер көрсетті. Заманауи үлгіде қойылған спектакль комедиялық ситуацияларға құрылған. Ал халықаралық шараның келесі күні Бакудан келген театр соғыс драмасын сахналады. Біз бұл қойылыммен бірталай жарыстарға қатыстық. Жүлделі орынды алып үлгердік. Гастрольдік сапармен шетелге көп шығамыз. Бірақ Қазақстанға алғаш рет келуіміз. Ауқымды театр мерекесіне қатысып жатырмыз. Фестивальге қатысушылардың барлығына сәттілік тілейміз. Тәжірибе алмасуға таптырмас алаң. Жыл өткен сайын сахнадан сәлем халықаралық фестивалінің ауқымы кеңейіп келеді. Оған қатысатын қалалар мен мемлекеттердің саны артып, бұл күн Қазақстанның театр әлеміндегі айтулы оқиғаға айналуда. Жыл сайын фестиваль Астана күні қарсаңында өтетін де, биыл міне экспоға түспа түс келіп отыр, биыл міне Оренбургтан келіп отыр, бізге театрлар қатысып отыр. Оренбургтан, Санкт-Петербургтан келіп отыр, Баку, Азербайжаннан қатысып отыр. Фестивальдің соңғы күні Қалибек Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық қазақ музыкалық драма театрының орындауындағы «Қараш-қараш» драмасымен аяқталды. Дәстүрлі шараға қатысушылар саны жыл сайын артып келеді. Биылғы фестивальға тек драмтеатрлар қатысуда. Олар қазақ сахнасында әлемдік классикалық шығармаларды көрермен назарына ұсынуда. Камила Мәулен, Мәдениетке саяхат, Астана.